Армысыздар қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда мен аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Қарағанды облысындағы шахтада тағы апат. Өндіріс орнында қалып қойған 227 адамның қаншауы құтқарылды. Зардап шеккендер бар ма? Маңғыстау облысында жаңа электр желілері қашан салынады? Жергілікті халықты жарықпен қамту мәселесі қалай шешіліп жатыр? Премьер-министр пәрмені сәлден соң. Қазақстанда атом электр станциясы Алматы облысындағы үлкен ауылында салынады. Ядролық технологиялар қай елден жеткізілмек? ArcelorMittal Теміртауда тағы да апат. Осы жолы көмір департаментінің Қазақстан шахтасында өрт шыққан. Оқыс оқиға болған сәтте жер астында 227 кенші жұмыс істеп жатқан. Компанияның баспасөз қызметі таратқан ақпарға сай, қазір 224 адам жердің бетіне шығарылыпты. Төменде әлі 3 шахтер қалып отыр. Құтқарылған 13 адам дәрігерлердің көмегіне мұқтаж болған. Олар көбіне бастарының ауырып, жөтел жиілеп кеткенін айтқан. Жұмысшылар Шахтинск қаласының ауруханасына жеткізілді. Оқиға орнында төтеншеліктер мен ArcelorMittal компаниясының мамандары құтқару жұмыстарын жүргізіп жатыр. Маңғыстау облысында жаңа электр желілері салынғаннан кейін тұтынушылар қуат көзінен тарықпайды. Бүгін үкіметте аталған өңірді жарықпен қамту мәселелері қаралды. Құзырлы министрліктің ақпарына сай 500 киловатт электр беру желісін салу арқылы батыс энергетикалық жүйесін Қазақстанның бірыңғай энергожүйесімен біріктіру, сондай-ақ батыс аймақта жаңа генерациялау жобаларын іске қосу жоспарланып отыр екен. Премьер-министр жауаптыларға бұл шаруаны жеделдетуді тапсырды. Сондай-ақ Әлихан Смайлов тұтынушылардың жарығын сөндірмеу үшін өңірді электрмен тұрақты түрде қамтамасыз ету жұмыстарын жыл соңына дейін аяқтауға жеттігін айтты. Қазақстанда атом электр станциясы Алматы облысы Жамбыл ауданындағы үлкен ауылында салынатын болды. Жауапты министрлік ұзақ уақыт зерттеу жүргізіп, елдегі алғашқы энергетикалық нысанның құрылысына осы елді мекенді қолайлы деп таныпты. Енді ядролық технологияларды жеткізушілерді таңдау жұмысы қалып отыр. Олардың қатарында қытайлық CNNC компаниясы, корейлік KHNP, ресейлік Росатом және француздардың EDF компаниялары бар. Алдағы уақытта Алматы облысы Сының әкімдігі халықпен жария талқылаулар өткізетін болады. Алматыда діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бойынша ақпараттық түсіндіру тобының жиын өтті. Семинарда теріс ағымдарға қарсы күрестің жаңа тәсілдері талқыланды. Дінтанушылар мен исламтанушылар, психологтар мен осы саладағы білікті мамандар өз ойын білдіріп, алдағы жоспарды пысықтады. Негізгі акцент қазір осы жұмыссыз жүрген біздің жастарға және топтарға бағытталған болатын. Алматының өңірлерінде қай топтар, қай жастар осы экстремизмге және діни экстремизмге енді саналары осал деп біз ана сараптама жасаған болатынбыз. Соның арқасында біз тиісті тізім жасап, енді бүкіл жылға жоспарларды дайындап қойған болатынбыз. Діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бойынша ақпараттық түсіндіру тобы осыдан 7 жыл бұрын құрылған. Бүгінде оның құрамында теологтар мен дінтанушылардан бөлеп арнайы мамандар да бар көрінеді. Олар университеттер мен басқа да мемлекеттік мекемелерге барып, теріс ағымдардың белгілерін және оларға қосылудың салдарын түсіндіреді. Дінтанушының айтуынша, жұмыстар адам көп жиналатын, соның ішінде базарларда да жүргізіледі екен. Тыңдаушыларға ең бірінші біз еліміз заңнамасын түсіндіреміз. Осы діни салада қандай ахуал, мысалы не болады, не болмайды дегендей. Көп жастар болады, мысалы олар жаңағы далада уағыз айтуы мүмкін, мысалы адамдарды шақырып, әртүрлі ислам ғана қатысты емес, басқа да діндерде. Біз соны айтамыз, мысалы миссионерлік қызмет туралы айтамыз, ол болмайды, мынау болады дегендей. Шығыс Қазақстандық азаматтың үйінен ірі көлемде есірткі табылды. Полиция дерегінше тінту кезінде тұрғыннан ұнтақ пен түйіршік салынған 10 полимерлі пакетпен өлшеуге арналған таразы тәркіленді. Алынған психотроптық заттардың жалпы салмағы 250 граммнан асып түскен. Ұсталған күдікті соттың санкциясымен қамауға алынды. Оның үстінен 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын көздейтін қылмыстық іс қозғалып отыр. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296-бабы 4-бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды.
есірткі құралдарын, психотроптық заттарды, олардың аналогтарын асайры мөлшерінде өткізу мақсатынсыз, заңсыз дайындау, қайта өндеу, сатып алу, сақтау, тасымалдау. 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға әкеп соғады. Еліміздің бірқатар өңірінде ендалаға жайылған жабайы қарасораны тамырымен құртып жатыр. Соңғы 2 ай ішінде Жамбыл облысында құрамында есірткі бар, бұл өсімдіктің шамамен 16 тоннасы жойылған. Жұмыс мұнымен тоқтап қалмайды, әлі де жалғасады дейді жергілікті тәртіп сақшылары. Наркоқылмыстың алдын алу мақсатында көшпелі комиссия да құрылған екен. Солтүстік Қазақстан облысында 12 адамнан қызылша ауру анықталды. Жұқтырғандардың 58% балалар. Қауіпті індетке шалдыққандардың көбі екпалудан бас тартқан екен. Бұл туралы облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары хабарлады. Қызылшамен ауырғандардың үшеуі инфекцияны Біріккен Араб Әмірліктері, Ресей және Қырғызстан мемлекеттерінен жұқтырып әкелген. Петропавлда 8 адам, Мағжан Жұмабаев ауданында 2, Аққайың және Жамбыл аудандарында 1 адамнан тіркелген. Айта кетейік, былтыр облыс аумағында қызылшамен ешкім ауырмаған, ал 2019 жылы өңірде 300-ге жуық адам қызылша дертіне шалдыққан. Егер де осындай қызылшаның белгілері пайда болған жағдайда адам дереу медициналық мекемеге жүгіну қажет. Және де айтатын болсақ, осы қызылша өзінің асқынуларымен өте қауіпті болып табылады. Адамда мидың қабынуы және энцефалит пайда болуы мүмкін, және де тыныс алу жолдарының ауыр инфекциялары пайда болуы мүмкін, пневмонияға жалғасуы мүмкін. Алматыда орта мектепте қазақ әдебиетін оқытудың мәселелері атты республикалық ғылыми практикалық дөңгелек үстел өтті. Ұлттық кітапханада болған басқосуды Қазақ тілі халықаралық академиясы мен мемлекеттік тілді дамыту институты ұйымдастырды. Мақсаты қазақ әдебиеті пәні бойынша жаңартылған оқу бағдарламаларын талқылап, шешімін табу, оқу мақсаттарын бір жүйеге келтіру. Көтеріліп отырған мәселе өте өзекті. Себебі мына бағдарламаның авторлары және оқулық авторы, мектептің мұғалімі, әдіскер бірігіп отырып осындай мәселен ортаға қойған уақытта ғана мәселе шешімін табады. Өйткені нүктесі қойылу керек, бағдарлама енді соншалық жаман емес, бірақ жаңартылуға тұрады. Кейбір түзетулер жасалыну керек. Сондықтан бұл мәселенің енді сәтті болған, нәтижелі болғанын қалаймыз бәріміз. Алматыдағы мұңағын тарихи субырқағы қалпына келтірілді. Бұл туралы экология және қоршаған орта басқармасының мамандары хабарлады. Жұмыс барысында фонтанның құбырлары мен саптамаларының істен шыққаны белгілі болды. Сондықтан субырқақтың сыртқы желілері мен сорғы қондырғысы толық ауыстырылып, гранит жабыны да жаңартылған. Алматы қаласының экология және қоршаған орта басқармасы северный алаңында қайта жаңарту жұмыстары жүргізілді. Сквер аумағында суару жүйесі қалпына келтірілді. Сонымен қатар субырқақ жаңартылды, ең басты тарихи келбетінің сақталды. Жауапты мамандардың сөзінше, Қазақ Британ техникалық университетінің маңында орналасқан алаңда бетон плиталар төселіп, жарық шамдар қойылған. Басқарма өкілдері аумаққа жасыл желек отырғызылып, абаттандыру жұмыстарының толық аяқталғанын айтты. Алматының Түрксіб ауданында газ құбырларын жаңарту жұмыстары жүріп жатыр. Осыған байланысты 15 қарашаға дейін Папанин көшесі жабылды. Қазір Беляков пен Руставели көшелерінің аралығындағы бұл аумақта көлік қозғалысы толық шектелген. Бұл туралы Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының Алматы өндірістік филиалы мәлімдеді. Жауапты мекеменің хабарлауынша, бұл жұмыстар халықты үздіксіз көгілдір отынмен қамтамасыз ету және апаттық жағдайлардың алдын алу мақсатында жасалып жатыр екен. Қазтрансгаз аймақ уақытша кедергілерге түсіністікпен қарауды сұрайды. Әзірге айтарымыз осы, қорытынды жаңалықтар сағат 19:00-де амандықта жүздескенше.